Өзгеде тақырыптар жөнде елбасының биылғы жолдауында Қазақстанның 2050 жылға дейін дамыған 30 елдің қатарына енуі жөнде үлкен мақсат жүктелді. Сонымен қатар осы бақытта атқарылуы тиіс нақты істер де айқындап берді. Алға қойған меженің бірі еліміздің ауыл шаруашылық саласын дамыту. Сарапшылардың айтуынша, бізде агроөндірістік кешенді дамытуға мүмкіндік мол. Елбасы өз жолдауында ауыл шаруашылығы саласын дамыту алдын қатарлы 30 елдің қатарына енудің басты жолдарының бір екенін айтты. Яғни қолда бар мүмкіндікті пайдалансақ, ауыл шаруашылығы өнімдерін экспорттаушы рельге айналуға болады. Тек бұл үшін президент атап өткендей, ғылым мен өндірісті ұштастыру керек дейді ғалымдар. Президент айтқандай, ауыл шаруашылығында жалпы мына университеттер, ғылыми зерттеу институттар барлығы бірігіп агроинновациялық кластер құру керек. Осы агроинновациялық кластерге алдыңғы қатарлы технологиялар, мал шаруашылығы саласында да, өсімдік саласында да белгілі өзіміздегі, шетелдегі технологияларды алып, біздер өзіміздің өндірісімізге енгізу керек. Шаруалар маусымдық түсімге малдан бай жаңа технологиялар енгізіп, өнімділікті үздіксіз арттыруы қажет деді елбасы. Сарапшылар бұл міндетті жүзеге асыруда отандық ғалымдардың жаңалықтарын іске асырған дұрыс деп санайды. Ғылым арқылы инновациялық технология шығады. Сондықтан мынау университеттерге ғалымдардың қала берді ғылыми зерттеу институтында жұмыс істеп жүрген ғалымдардың барлығының бастарын біріктіріп, солардың осы уақытқа дейінгі істелген жұмыстарының қорытындысын қорытылап, дұрыстап жинақтаса, олардың ішінен неше түрлі дүниежүзілік деңгейде бар инновациялық технологияларды шығаратын күмәнсіз. Президент Қазақстан дамыған елдердің қатарына енгізу үшін ауыл шаруашылық саласына мүлдем жаңа көзқарас қажет деді. Мәселен, егістік алқабын қайта қарап, ол жерде өсетін дәнді дақылдарды әртараптандыру, тиімділігі төмен дақылдар көлемін қысқартып, олардың орнын көкөніс пен майлы және азықтық өнімдермен алмастыру. Бұл ішкі нарықты қажетті азық-түлікпен қамтамасыз етіп қана қоймай, елдің экспорттық әлеуетін арттырмақ. Айта кетейік, қазір дүние жүзінде халық саны 7 миллиардқа жуықтады. Сондай-ақ Қазақстан тұрғындарының да саны артып келеді. Бұл сөз жоқ азық түлікке деген сұраныс арттыруда. Демек қазір біздің мемлекет үшін жаһандық ауыл шаруашылығы өндірісінде айтулы үлес иелену басты мақсаттардың бірі. Ғани Дәулетбақызы, Ерлан Абжанов, Алматы,